Жыл басынан бері Шымкент қаласында аса ауыр қылмыс жасады деген күдікпен 10-нан аса топ ұсталыпты. Қатарында ойын-сауық мекемелерінің үстінен қарап, бопсалау мен бұзақылыққа жол берген қаруды заңсыз сақтаған жастар бар. Сондай-ақ Шымкент кәсіпкерлерін бопсалаған тағы бір топ анықталған. Олар 3 миллион теңгеге дейінгі қаражатты заңсыз жолмен алып отырыпты. Келіспегендерге физикалық, моральдық қысым көрсеткен. Аталған фактілер бойынша ішкі істер органдарына 35 адам жеткізіліп, қару-жарақ пен оқ-дәрі де тәркіленген. Жыл басынан бері Шымкент қаласында қылмыстық топтардың жолын кесу барысында 30-дан астам атыс және травматикалық қару, оның ішінде бір Калашников автоматы, 15 шолақ мылтық, 11 тапанша, 2 винчестер және 1000-нан астам оқ-дәрі тәркіленді. Өңірлерде заң және тәртіп қағидатын қамтамасыз ету бойынша жұмыс ерекше бақылауда.